Қытай Халық Республикасы мен Қазақстанның экономикалық әлеуеті нығая түспек, облыс әкімі Марат Сұлтанғазиев Қонаевқа келген Шыңжаң ұйғыр автономиясы делегациясымен кездесті. Барысында қос тарап екелі арасындағы халықаралық қатынастарды орнату аясындағы жобаларды талқылады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Алматы облысы еліміз үшін айрықша орны бар аймақ екенін атап өткен болатын. Өткен жылы облыс әкімдігі өкілдерінің Үрімші қаласына жұмыс сапары барысында 15 меморандумға қол қойылды. Оның ішінде 2 жоба іске қосылса, біреуі жобалау сатысында, ал қалған жобалар бойынша жұмыстар кешеуілдеп келеді. Кездесуде облыс басшысы атқарылған игі істерді жіпке тізді. Мәселен, талшықты су үнемдеу технологиялары зауыты мен рельсті бекіткіштер өндірісі іске қосылды. Бүгін Куай Логистик Системс компаниясы сол қалжат құрғақ портына цифрлық логистикалық қабын енгізу жоспарланды. Осы жоба аясында темір жол құрылысы бойынша біздің жергілікті инвесторлар да қызығушылық білдіруде. Сонымен қатар Моңғол Күремен ауданымен Музарт и Нарынқол бізден Райымбек ауданында өту пунктісін ашуға мүмкіндігіміз бар. Мұнан соң аймақ басшысы алдағы жоба жоспарларымен бөлісті. Қытайлық Сдепси компаниясы мен 1000 мегаваттық электр станциясының құрылысы және қуаттылығы жылына 400 мың тонна қоқыс өңдеу зауытын салу көзделген. Аясында заманауи жоғары технологиялар қолдана отырып, инвестиция салынған жағдайда қолдау көрсетіледі. Біздің де сіздерге ұсынатын, сіздерден үйренетініміз де көп. Былтыр Іле-Қазақ облысына барып, біз туризмнің дамуын көрдік, өте қарқынды дамып келе жатыр соңғы жылдары. Бүгінгі суар 270 миллион жылына турист қабылдайды екен. Өз кезегінде делегация төрағасы екі ел арасындағы ынтымақтастықты нығайту үшін бірқатар шараларды іске асыру керектігін айтты. Атап айтсақ, қорғас шекарасында тауар өткізу қызметін заман талаптарына сай, әрі тәулік бойына жұмыс жасайтын жағдай жасауды көздеп отыр. Сонымен қатар инвестиция тартуға қазақстандық кәсіпкерлермен ортақ жобаны қолға алуды жақсарту маңызды екенін атап өтті. Сіздермен бірге бірлескен жобаларды іске асыру мәселесін талқылағым келді. Біз екі ел арасындағы ынтымақтастықты нығайту үшін түрлі жобаларды қолдауға дайынбыз. Әсіресе қазақстандық кәсіпкерлермен бірлесіп атқаратын жұмыстар көп. Сондай-ақ, 4-ші халықаралық көрмені Қытайда маусым айында өткізу жоспарланған. Сіздерді міндетті түрде сол көрмеден көретінімізге сенемін. Облыста көлемі 96-да 6 мың гектар болатын Алатау арнайы экономикалық аймағы жобасы бар. Мұнда 3-4 триллион теңге көлемінде инвестиция тартып, 34 мың жаңа жұмыс орнын ашу жоспарланып отыр. Аталған аймақта заманауи тиімділігі жоғары, бәсекеге қабілетті, туристік, медициналық, білім беру, мәдени және демалыс инфрақұрылымын дамытуға жағдай жасалады. Бұл отандық және шетелдік инвесторлар үшін зор мүмкіндік болып табылады. Камила Тынштай, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу телеарнасы, Қонаев.